кешіресіздер, өмірді неге сарптап жатыр? Қалай өткізіп жатыр? Өмірдің өтіп баратқандығына қуанбау керек, және де оны бейғам өткізбеу керек та. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде келеді ғой. Ниъматани мағбулун фиһима касиру мин ан-нас. Екі нығмет бар. Адамдардың көбі ода қадірін жете бермейді, екі нығмет бар дейді. Біріне денсаулық болса, екінші бос уақыт дейді. Адам денсаулық болса, қараңыздар, денсау адам ол көп нәрсені сезіле елей бермейді де ол. Тамақты да жейді. Байқанда ол күтінбейді, өйткені оның қадірін білмейді. Бағанағы біздің деміміз сияқты ғой. Ауырған кезде білесің де оны ауыз операция алып емделіп. Бұл сол сияқты нәрсе екен де. Денсау кезде білмейсің, оны демалмасың ба, демалмай айтсың ба, көңіл білмейсің, өйткені ол Алла тағала саған еркін шығарып жатыр да оны. Бір ауырған кезде біледі екенсің де. Сол үшін не деп жатыр? Денсаулықтың қадірін біліп, адамдардың көбі білмейді бірақ дейді. Адамдар ішкілікке беріліп кетеді, насақорлыққа беріліп кетеді, денсаулығы көтереді да. Бірақ бір күні келеді, бауырым ауырып жатыр, не болды? Сол ішкіліктің арты ғой деп неғып келеді да. Пайғамбарымыз айтып жатыр да. Денсаулық кезде қазақ айтады ғой өзі. Сол хадистен алынған нәрсе ғой бұл. Не дейді? Ауырып ем іздегенше ауырмай жатып, ауырмаудың жолын ізде дейді. Осы нәрсе де. Ал екінші мәселе бос уақытта. Адам бос уақытын не қылады? Кейде байқаймыз, қол боста не істерін білмейсің. Телефон шұқисың, YouTube-қа кіресің, Instagram, Facebook кіресің, WhatsApp-қа кіресің, бір кезде бітесің. Не істерін білмей отырасың да, не істесем болады екен? Қайға барсам екен? Жүріп кетіп, көшеге айналып қайтасың, біреуге звондайсың, қайықтасың. Қол бос қой, іш пісіп кетті ғой, қайға барамыз деп айтасың да. Қараңыздар. Қазақ айтады ғой. Қарны тоқтық, қолы бостық, азғыр адам баласың дейді. Қараңыздар. Қол бос, сен боссың ба? Сен бос бол, біл, сенің ойың сені өшсемен жатан жұмсасайды. Сені бір жамандық қалып барады. Идея қашан туындайды? Отырасың осылай. Қолың бос, бұл кісі бір идея айтады, бұл кісі бір идея айтады. Ішінде бір идея, идеядан идея туындайды да, адам не көп нәрсеге барып қояды да. Сол үшін адам баласы не осы уақыттың қадірін білу керек.